Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Қазақтың рухани Гиппократ Абайдың биылғы 175 жылдығына Абайдың 45 қара сөзін талдауды өзімізге мақсат міндет қылып алған болатынбыз. Әдеттегідей менің кезекті осы Абайдың 15-ші қара сөзден бастап талдасып жүрген, бірге талдап жүрген әріптесім, этнограф ғалым Асылбек Байтанұлы. Дәстүр бойынша мен Абайдың қара сөзін оқимын, ары қарай біз өз пікірімізді, өз ойымызды бүгінгі уақыт пен бүгінгі заманмен салыстырып айтатын боламыз. Бұл 20-ші сөзде шағын қара сөзі Абайдың әуелмен аяғына дейін толық оқиын. Сөзге сөзіміз ары қарай жалғастырайық. 20-ші сөз. Тағдырдың жарлығын білесіздер, өзгерілмейді. Пендеде бір іс бар, жалығу деген. Ол тағдырда адаммен бірге жаратылған нәрсе, оны адам өзі тапқан емес. Егер бір еліксе, адам баласы құтылмағы қиын. Қайраттанып, сілкіп тастап кетсең де ақырында тағы келіп жеңеді. Ақылы түгіл ойлы адамның баласы байқаса, осы адам баласының жалықпайтұғын нәрсесі бар ма екен? Тамақтан да, ойыннан да, күлкіден де, мақтаннан да, кербестіктен де, тойдан да, топтан да, қатыннан да көңілі аз ба көп пе жалығады. Оның үшін бәрінің ғайбын көреді, баянсызын біледі. Көңілі бұрынғыдай суй бастайды. Дүние бір қалыпты тұрмайды. Адамның қуаты, ғұмыры бір қалыпты тұрмайды. Әрбір мақұлыққа Құдай Тағала бір қалыпты тұрмақты берген жоқ. Енді көңіл қайдан бір қалыпты тұра алады? Бірақ осы жалығу деген әрнені көрем деген, көп көрген дәмін бағасын, бәрінің де баянсыздығын біліп жеткен ойлы адамнан шығады. Соншалықты ғұмырының баянсызын, дүниенің әрбір қызығының ақырының шолақтығын көрген білгендер тіршіліктен де жалықса болады. Бұлай болғанда ақымақтық, қайғысық та бір ғанибет екен деп ойлаймын, дейді хакім. Енді бұ да философиялық трактат екен, бұл әлеуметтік мәселе емес, адамның жалпы үлкен бір танымдық дүниені хакім қозғап отыр екен. Мына осы жерде қазір тағдыр деген нәрсені айтып отыр Абай, осы жылдан бастағым келеді асеке сөзімнің алғашқы сұрағымды. Енді біз өзіңіз білесіз, мына өзі діни исламдағы шариғатта адам сол тағдыр деген о бастан жазылады, пешене деген болады. Адам сол жазымыштан озымыш жоқ, одан қалай кейіптеледі, қалай жазылады, тағдырдың тақтасында адам сол дүниесінде болады дейді ғой. Бірақ енді осы жерде тағдырдың жарлығын білесіздер, өзгерілмейді деген Абай екінші бір қара сөзінде жаңа ауруды жаратқан Алла ауру қылған ол емес, кедейлік жаратқан Алла кедей қылған ол емес деп жаңағы дүниелерді айтады. Осыған байланысты бір естеліктер де бар. Енді ол айтсақ үлкен әңгіме болып кетеді, таңғайыр әңгіме болып кетеді. Сондықтан мына детерминизм дегенді біліп отырсың, мынау жаңағы бәрі жазылған, бәрі сол ерік мәселесі болсын, қалау мәселесі болсын деген мәселені айтып отыр. Мен дәл өз басым болса, тағдырдың жарлығын білесіздер, өзгермейді дегенге мен өз басым келіспеймін. Абай өзгермейді деп жазыпты, бірақ енді айтып отырмыз, оның да аналогиясында екінші бір қара сөзде осы ұғымдарға қарсы шығады. Бірінші жағдан осы, бұл енді танымдық, шариғи сұрақ болғандықтан осында сіздің жауабыңызды білгім келіп отыр біріншіден. Екіншіден мен мына жерде кішкене індетіңкіреп айтайын. Мына адам енді шындығында өзі жалықпақ дүниесі жоқ қой енді адамның. Рас ол, енді адамның жалықпақ дүниесі жоқ, тамақтан да ойыннан да күлкіден де қалады. Бірақ осы жерде бір Абай бір өте бір қызық дүниені айтып отыр. Осы енді адамдың жалықпақтығы жоқ, бір нәрседен жаңа көңілі қалмақтығы жоқ, баяны жоқ, тұрлауы жоқ мына дүниенің, дейді. Бірақ неге мына осы жерде бір сұрақ туындайды? Мысалы, автократтардың табиғатында неге соншалықты мысалы шексіз дүниеге деген құмарлық, мысалы неге осындай бір, енді бұл адамзаттық практикалық өмір ғой, жалпы адамзаттың тарихында автократтардың бір дүниеге тойымсыздығы, жаңа билікке тойымсыздығы, осы мәселеде неге жалығудың жоқ? Сосын мен осы жерде ойлаймын, жалпы мына жалығу дегеніңіздің өзі, жалығу, жалпы жалығудың өзі адамның тақуалығынан, парасатынан шығатын ұғым секілді. Мысалы, сол жалығудың өзі адамның бір кісілігі, өйткені ол енді әр нәрсенің дәмін татып, баянсыз екендігін білу үшін де сол процестен өту керек болып отыр ғой. Сондықтан мына
Мына осы өлермендігі сіз не деп түсіндірген болар едіңіз? Және осы жерде екі сұрақты қатар қойғым келеді. Біріншісі осы тағдырға байланысты Абайдың әп деп бастағандағы сөзіне жауап бере кетсеңіз. Екіншісі мына ары қарай ет адамның тойымсыздығы. Енді адам жалығады деп болса, неге жалықпайды адамдар осы шеннен, шекпеннен, дәулеттен? Алабай керісінше айтып отыр ғой. Меніңше бірінші тағдырдың жарлығын білесіздер, ол өзгерілмейді дейді. Енді өзің айттың ғой, бұған енді мен қарсы күмәнім бар, тағдыр өзгертуге болады деп. Мен мысалы, мүмкін ол заманға сай осы тағдырдың жарлығы өзгермеуі заман ғылым техниканың дамуына да байланысты шығар. Мысалы, бір нәрсе айтайық. Мысалы, баяғы заманда соқыр ішек деген бір аппендицит дейтін адамды, иә? Қырылып қалды ғой. Осыдан адам қырылып қалатын болған жаңа. Ананы басады, мынаны басады. Қазір соқыр ішек ешқандай медицина үшін проблема емес. Мүмкін бұрын оны тағдырдың төтеннен келген ажал ретінде қабылдады ғой. Ал қазір енді Құдайға шүкір мына обыр рактың өзі емделуге негізі емделуге таяп та қалды. Ғылым келе жатыр бұған. Немесе бір өзге де мысалы коронавирус болсын қазіргі әлемнің есін шығарып тұр. Тағдырдың жарлығы деп бүкіл адамзаттық тұрғыда бұған тағдырдың жарлығы деп қабылдап ойысынуға болмайды. Өзгертілмейді деп. Ғылым техника келеді де бұған вакцинасын табады, емін табады, ары қарай өмір сүре береді. Әлде Абайдың айтуы бойынша жаңағы бұл адамзаттың сол жалпы тағдыры осы коронавирусты табу, одан кейін тағы бір емін табу, сондай сияқты сол ең ақыр заманға жеткенге дейінгі сол жаңағы өзгермейтін бір деңгей ме екен? Әлде мысалы жаңағы бастаған айтқандай 55 жасында бір қатты ауруға ұшырады, бірақ бұл бұған жаңағы ғылым техниканың көмегі арқылы одан жазылды, ары қарай кетті. Бірақ ол адам 75 жасында өлді. Сонда бұл анау 55-те өліп қалуға тиіс пе еді? Әлде тағдырдың жарлығынан тыс ол 25 жыл өмір сүрді ме? Бұл енді үлкен сұрақ. Сондықтан тағдырдың жарлығы енді мүмкін қазақ айтады ғой, пешенесіне жазылған деп. Мүмкін ол 75 жыл өмір сүретін пешенесіне жазылған бе еді? Бұл енді сұраққа жауап беру қиын. Жаңағы осы қазіргі ғалымдар айтып жатыр ғой, ауру өлу деген ол басқа ешкімнің де құдайдың да жарлығы емес, ол тек қана адамның денесінің биологиялық морфологиялық бұзылуы деген сияқты бір жаңағы кризис деген сияқты. Сондықтан бұл енді егер сұрақ өзімнің айтайын, жаңағы жалығу не нәрседен жалғасы деп жатыр ғой. Тамақтан да, жаңағы ойыннан да, күлкіден де, мақтан, кербездіктен де. Шынында да мынау әлеуметтік желілерге қарап отырсаңыз тағы да бір адамдар болатын бір. Мен оны көре алмай отырған жоқпын. Және енді бірден қарайсыз да, бүкіл нәрседен мақтанатын, бүкіл нәрседен мақтанып салып отырады. Ақыры сол адамдар жалыққанын көреміз. Өйткені ол нарциссизм деген өзі, оның да оны насихаттаудың да шегі бар ғой. Сонда жалықты, тамақтан да сіз қашанғы күн ет жей бересіз, басқа тамақта жегіңіз келеді. Ал бірақ шынында да мынау даңқ құмарлық биліктен адам баласы мынау тирандар, автократтар өзі шынында жалықпаған сияқты. Абайдың өзінің анау Ескендір поэмасында бар ғой, жаңағы ең соңында лақтырған жалғыз сүйекті жаңағы лақ бүкіл алтын күмістің салмағынан басым түседі ғой. Сонда өзі айтады ғой, бұл бүкіл өлгенде ғана көр топыраққа ғана көзің тояды деп. Мынау біздің тирандардың жаңағы өмір бойы осындай өзін мәңгілікке жариялауы, анау Роберт Мугабе өлді ғой 92 жасында мынау Зимбабвенің. Бұл кісі сонда өзінсіз сол мемлекет ары қарай өмір сүрмейтіндей осындай бір өзін сондай психологиялық аспектіге әкеліп алатын сияқты, тірейтін сияқты да. Бір заманда жаңағы Сталин өлетін болса, бұл адамзат баласы ары қарай қалай өмір сүреді деген сондай бір, бұл енді ақпараттық жеке адамның болсын, қоғамның да болсын жаңағы санасына әкеп тіреп тұрған ақпараттық аса ғаламат шабуылдың бір ықпалы деп ойлаймын. Мысалы мынау чучхеизм дейді, мынау солтүстік Кореяда
кимдердің әулетін жаңағы кимирсен, кимченнир, кимчен он қазіргі бұларды бір идол ретінде жаңағы Құдайдан кем емес бір тұлға ретінде қарастырады. Бұл бұлардың енді жаңағы несі? Автократтардың осы бұларда жалғыу жоқ жаңағы мемлекетті басқар мемлекет деген мен деген әгі Филипп патшаның айтатыны бар ғой сол сияқты. Осы жерде сөзіңізді қостап кетсем. Иә. Асеке. Мына ары қарай Юдайлық қой. Иә. Мына жаңа Ескендірді келтіріп отырсыз ғой. Мына Абайдың өзіңіз білесіз. Өзі мына пірлер бар ғой. Шығыстың жаңа Хожа Ахмад Яссауи, Бұлбұл Сайғали, Физули деген медет бер деп өзінің бір медет сұрайтыны бар ғой енді шығыстың. Бірақ енді ең қызық жері жолсаң Науаи болсын, Сағди болсын, осылардың барлығы Ескендірді, жаңа сіз өзіңіз айтып отырған Ескендірдің бәрін көкке көтеріп ұлықтап жазған Ескендір. Жалпы бұл көстерді Ескендір туралы жазған Зұлқар Найын ғой енді. Енді Ескендірдің есім біліп отырсыз, Құранда есім бар адам. Енді бірақ ең қызық жері сол өзінің сенген, сүйген, пір тұтқан ұстаздарының жүлгесінен шығып Абай осы Ескендірді керісінше негативті тұрғыда жазған өзінің осы аналар шарықтатып адамзаттың құтқарушысы ретінде әміршісі ретінде бір дүниеге бір қан деген осындай болады деген сыпатта жазатын болса Абай керісінше оның барлығын терістеп жазған иә сонда мына менің осы Ескендір синдром деген бір мақала жазған едім мен сонда мына бір осы жерден есіме түсіп отырған деген айта кеткенім дұрыс қой бізде мына Абайдағы герменевтика деген бір ғылымның ішіне түсіп ұғу деген бар ғой бізде мына текстің ыңғай сыртын қарау ұғым бар ғой Абайдың өз өлшемінде түсінші сыртын қойып сөздің ішін деп мен бір жұмбақ адаммын өзім оны да ойладым одан кейін өзінің өзі арифметикалық тұрғыда өзінің шындығын өзі ашу жүрегімнің түбіне терең бойлады жүрегің емес ол жүрегің ғой жүрегіңде бар иә жүрегімнің Абай өзін түсінгісі келген адамға жалпы Абайдың өзінің жүрегі енді оның танымы деген пайымы деген ұғым ғой сонда мына Ескендір жаңағы шындап келгенде ол Ескендір мына сыртта өтіп жатқан жер үстіндегі өтіп жатқан уақыт емес ол мына Ескендір емес ол кәдімгі ол мына нәпсінің ішінде өтіп жатқан уақыт нәпсінің ішінде жүріп жатқан процесс та Ескендірдікі сонда ана есіңізде болса бастап кеткенде жаңағы айтады ғой жаңағы мақтан сүйгіш қызғаншақ адам екен деп осы жұрт Ескендірді біле ме екен Македония шаһар оған ба екен деп жаңағы мақтан сүйгіш қызғаншақ адам екен міне көрдіңіз бе мәселенің бәрі неден шығып жатыр ана жердегі екі ақпарат болса ол мақтан сүйгіш пен қызғаныш сонда ең қара автократтың табиғаты осы ғой сонда қаһарлы қаныш жайған ашуы көп дейді қаһарлы ғой енді ол өйткені атағы көп атағынан қорқады жұрт қайғы жеп сол күнде қошеметші айтады екен қанның қаны патшаның патшасы қазір де айтып отырмыз ғой енді қанның қаны патшаның патшасы деп бірақ біз оны махаббатпен айтып отырғанымыз жоқ қорқып қорыққандығынан айтамыз өйткені қорқу мен махаббат ұғымы екі түрлі ғой сонда Абайдың айтып отырғандағы жаңағы енді осыны сайып келіп сығымдап айтқан кездегі мәселе құдайға жолығу ғой енді ең бастысы адам сонда мына ол құдайға бастайтын қақпа ана жердегі қақпа ешқандай физикалық қақпа емес ол жүректің қақпасы ғой мына шындап келгенде адам алламен байланыса алады екен алланың дидарында алланың құдайдың сүйікті құлына айнала алады екен жаңағы тек ана жүрегіндегі қақпаны аша алған жағдайда ал ол қақпаның ең үлкен қара құлпы мақтаныш қызғаныш тұрған жүректік үлкен қара құлпы ол ашылмақ жоқ деп отыр ғой Абайдың айтып отырған сонда былайша айтқанда біз нәпсінің ішіндегі өтіп жатқан процестер ғой мүмкін жаңағы оқиға қарасаң Ескендір болғанмен бұл кәдімгі кез келген бәріміз Ескендір болып отырмыз ғой осы жағына келгенде әрқайсымыздың ішімізде Ескендір әріміздің ішімізде Ескендір отыр біздің ішімізде Абайдың өзі пайда мақтан әуесқой оны адамның ішінде пайда отырғанда мақтан отырғанда қызғаныш отырғанда да құдай жоқ дегенді айтып отыр ғой мінекей сол автократ осы табиғаттан шығып отыр ғой шамасы солай енді жалпы Ескендір Александр Македонский жаңағы македондық Филипп патшаның баласы бұл өзі көп те жасамаған өзінің Ескендірдің жаулап алған территориясын қарасаңыз мынау Шыңғыс ханның империясының бір ширегіне де жетпейтіндей кішкентай сосын 30-32 қана жас жасаған бұл тарихи адам сосын жаңағы фольклорлық персонажға айналған тұлға ғой енді сол Ескендірдің белгілі бір тұлғаның айналасында жаңағы оны бір ғасырлар жылдар өткенде оны бір үлкен бір неге фольклорлық неге кейіпке айналдырып жібереді ғой сондықтан да біз енді ол Ескендірдің бастан өткен оқиға деп
қарамаймыз, бірақ біздегі жаңағы біздің айтып отырғанымыз сол жалығу адамның өзі жүрегіндегі осындай бір тиянақсыздық, бір шексіздік сезімдер ғой. Мысалы, жаңағы тамақты шында да тамақтан да тиылған адамдар болады. Тамақтан да, ас судан да, басқа жүріс-тұрыстан да адам енді жасы өткен сайын тыйыла береді ғой. Мына осы мәселе қашанда өзекті болып келген сияқты біздің адам зат басына. Әсіресе мынау біздің түркілерге тән деп ойлаймын. Мысалы, мұның Қожа Ахмет Яссауи ғой, ең үлкен үлгісі. Сопылықтың. Біздің енді бала кезімізде сондай ақсақалдарды көрдік, сопы дейді жаңағы. Сопы дегенде мен бір бірағымды не қойып отырған жоқпын. Ғайбат сөз айтпайды. Артық ауыз тамақ тоя жемейді. Тағызы киім мәселесі мұнда. Киімді жарқыратып, киінбей таза киінеді. Басында сәлдесі осындай шалдар болған. Енді жаңа Қожа Ахмет Яссауидің өзі пайғамбардың жасына келгеннен кейін одан ары қарай мен жүрмеймін деп қыл өтке түсіп, 78-ге дейін жасады ма? Соны 15-16 жыл, иә. Осының өзі де жаңағы жалығудың бір жаңағы көрінісі ғой. Ал енді ондай өйтіп ада осындай бір деңгейге жету, жаңағы толық адам, кемел адам, кемелдікке келу әрбір адамның қолынан келе бермейді ғой. Сондықтан да жаңағы тирандық, автократтық деген енді мемлекет деген мен дегеннің өзінде сол ар жағында үлкен нәрсе жатыр ғой. Менсіз бұл әлем, мен болмасам тіреуіммен, мен болмасам құлақ құлады деген осындай бір жаман идея. Өтірігіне өзі илану болды. Өзі өтірігіне өзі илану. Тек қана өзі ғана иланып қойған жоқ. Оны иландырушылар бар жаңа. Сіз болмасаңыз мына жерде тұрмайды деген секілді. Таң атпайды, күн батпайды деген сияқты. Осындай бір біздің қоғамымызда, жалпы адамзат қоғамында қай кезеңде де осындай келе жатқан бір тенденция бар деп ойлаймын енді. Бұл қазірде болған, бұрында болған, қазірде бар. Бұдан кейін де бола береді өкінішке қарай. Бірақ енді мұның емі жоқ шығар. Мына өзіңіз біліп отырсыз, қазақ тарихындағы өте бір күрделі кезеңнің бірі Кенесарының оқиғасы ғой. Иә. Сонда мына Кенесары енді біліп отырсыз, орман манаптарын, қырғыз манаптарының қолынан қаза болды ғой. Сонда жауға түскен үш адамның бірі Ағыбай болса, бірі Ернауан өзінің інісі екен ғой. Сонда Ернауан 27-ге қараған шақ екен дейді. Енді білесіз, сонда анау шепті бұзып үшеуін қамалып қалған енді ол жерден өзіңіз біліп отырсыз, ішінде де ұрылар арасында сатқындық деген нәрселер болды ғой енді Сыпатайдың мәселелері. Содан жаңағы қанды ортасына алып ана ағыммен кеп аттың бұзып өтпек болады екен ғой. Сонда біреуді жақсы шалманы дәл түсіріп Кенесарыны аттан түсірді дейді ғой. Сонда екі Ағыбай мен Ернауан ағып өтіп барып қайтадан кім бүйтіп өнем ағамды бергенше бүйтіп елге бармай ақ қойғаным дұрыс деп қайтадан лап қойып ішке кіріп кеткенде Ағыбай қалып кетпейді. Бірақ Ағыбайдың үш өкініш деген өзі өкініш бар енді. Сонда мынау өзі жасы баршын тартып кетпен соғарып енді отыр бір басқа бір қоғамдық формация келді. Ағыбайдың бір басқа бір уақыт енді кезінде алақанына салған Ағыбай емес, жай бір шал боп болған Ағыбай. Сонда мына кетпемен періп жүріп біреу өлгенде әттең. Сонда енді мына ырыстыр ғой, ырыстыр мына жаудан өлуді қалайды ғой жаңағы. Сонда ана қорланған екен ғой, пұшайман болды жаңағы. Әттең мына бірінің бір болмайды деп қаусап тұрған адамды біреу ұрып жіберген ғой. Сонда жаудың қолынан неге өлмедім деп. Сонда ана енді ол үшін ырыстырдікі сол ғой енді тілегі. Сонда мына Ернауан айтқым келіп отырғаны 27-ге қарап тұрған сонда ана қырғыздар көзі қимай өлтіргісі келмей әлі жас қой бауыр басып кетер, біздің белгілі бір айламызға шарғымызға көретін шығар деген кезде сонда Ернауанның айтқан сөзі бар екен. 27-ге қараған Ернауан айтты дейді, ей сендердің мына мен түсініктеріңді айтпақ ойларыңды жұтқан жақтарыңнан көріп тұрмын депті. Мен мына 27-ге келді деп айтқандарың бұл деп ойлағандарың болмаса мен бір ғасыр адамның дәуренін көрдім, өмірін сүрдім депті. Сонда мен аямай ақ қойыңдар депті. Яғни мен 27 емеспін мен. Мен көрген дәуренім, көрген рахатым ғасыр жасаған адаммен пар депті. Сонда мына адамның мәселе жасының ұзақтығында емес, мазмұнында болып отыр ғой мына. Иә. Мына ғұмыр деген дүниеңіздің өзі. Сонда ана жалығу деген мәселеге келгенде енді мына данышпандарда бір нәрсе жалықпайтын айдан анық қой, ол ойға келгенде. Иә. Оқуға келгенде одан жалығу жоқ қой. Сонысымен де
qalım qalım sondoq mı danışman danışman qoy. Osı yerde abay bir nərsəni jaŋa aytıp otur. Mına jaŋa osını tüsünude deydi. Osını bilude bayansızdın bilude keltigen tüsünude oyl adamnın aqılından çıxat deydi. Oyl adam qana osının mağınasını mənnə bilib otur deydi. Sonda abaydın jaŋa oyl adamğa qızıq joq bul jalğanda köbünün sırtı bütün işte onu kırılıftan avdarğan avdarma eken qoy endi. Osını endi kırılıp aytdı dep oylamaysız. Ürdük qoy dünya degen içtin götün. Jeyip jur qoy birewdin birewötün. Jeneği oyl adam qızıq joq bul jalğanda köbünün sırtı bütün işte qanday misal osı kırılıftan avdarğan eken. Aran Nuruf Eştein degen kanıq sazgir oğan əwən yazğan. Sonda mına qısqası Абайдың жаңағы есерік болмасаң тіршіліктен пайда жоқ дейді. Шындығында келгенде бір жағынан енді Абай шындап келгенде ол есерік болуға, есер болуға енді оның былайша айтқанда рұқсат етілмеген ғой Абайға. Иә. Сондықтан да жаңағы шіркін дүние дейді, есер болмасаң, есерік болмасаң пайда жоқ. Мына ақмақ қайғысықта бір ғанибет екен ғой деп ойлайды, бірақ олай бола алмады ғой енді Абай. Енді ол ойлы адам ғой, ол есті адам ғой. Ақмақтық қайғысыздықта бір ғанибетте болған ғой торыққандық. Торыққандық кекеткенді бір жағы. Бірақ енді өкінішке қарай соны түсініп отырған мен енді маңайындағы шындап келгенде менің өзімнің бір жеке пайымым бар. Мысалы Масғұт бар ғой мына. Иә. Масғұт мына Абайдың өзі ғой деп ойлаймын. Мен себебі Абай өзі дәулет жағынан да ешкімнен кенде емес қой. Сары гүліңіз бар, жаңағы қызыл гүл, ақ гүл үшеуі келгенде. Енді шындап келгенде сол қызыл гүл ұрғаш әйелді ғана жаңа не қылады ғой. Екі, өйткені ана атақ керек па, байлық керек па, сары гүл жесең суды айтасыздар дейді. Былайша айтқанда өзінің бір рахатын өмірдегі, енді жынды су айтып-айтпай ақ идеология ғой, былайша айтқанда Абайдың жынды су деген. Сондықтан коллективтік санаға жалғыз өзі, индивидтік жалғыз өзі күрескен, күрескер сондай бір адам ғой. Енді ойдаласыр жаластырақ шынында да жалғыз дегеннің өзі жасқа байланысты емес деп қалдың ғой сонда Мұхтар Шахановтың ұры жігіт аз ба 30-ында шал болған деп иә сонда былай қарасаңыз көп қазақ айтады ғой көпті жасағаннан сұрама көп жасағаннан сұрама көпті көргеннен сұра дейді жалпы жаңағы Абайдың өзі айтады ғой қартайдық қайғыладық ұлғайды арман деп 40 жасында енді бір жерде айтады қартайсаң қайғылайсың ұлғайды арман жаңағы қартайсаң деп бір берілген жер бар енді бұл текстологияның мәселесі ал енді шынында да 42 жаста деп айтады жаңағы Абайдың қазір енді 42 жас деген қазіргі бүгінгі шамалы алғанда біз тақақ қой әлі бала ғой біз енді содан өттік сіздер әлі жеткен жоқсыздар сонда бұл енді өмірдің сол жалға бастады деген сөз ал енді былай енді бір ойлағанда әсіресе мынау шығармашыл адамның ғұмырында ғұмыр дегеніміздің өзі бір нақты бір кезең жететін өз болатын сияқты бір шыңы соны айтарын айтады да айтып сонымен өзі таусылады енді мысалы татар әдебиетінің классигі жаңағы татар әдебиетінің атасы дейміз ғой Ғабдолла Тоқай 27 жасында қайтыс болды Лермонтов та солай Пушкин 37 жасында өзіміздің кім Төлеген 30 Төлеген 30 Сұлтанмахмұт Торайғыров та 27 жаста осындай қарап отсаңыз Шандор Петефи дейді анау ненің венгрдің атақты жаңағы күрескер ақын Махамбеті ғой венгрдің Махамбеті осылардың өзі көп жасамаған бірақ қарасаңыз бір 70-80 жастаса да осылардың деңгейіне жетпеген ақындар бар бірақ та енді шығармашылық дегеннің өзі де жалғу қайтадан бір қуат беретін де кезең болса да Гетенің бір ең жақсы шығармалары 70-тен кейін жазылған деп айтады Жамбылдың өзі де бір 73-тен кейін біздің Жамбыл атамыздың өзі 73-тен кейін жарқырап шықты ғой мына 80-90 деген сияқты сондықтан да мынау шығармашылық адамның жалғуы деген торығуы сол жалғу дегеннің бір осыған ұқсас та бір сөз бар тоқырау деген бір тоқырау қазақта сөз бар баладан тоқырады дейді жаңағы әйелден қожырады деп жатады иә иә жаңағы енді ол жай айтқанымыз ғой мындай қалжың ретінде ал бірақ тоқырау деген шығармашылық тоқырау деп айтамыз біз шығармашылық тоқырау мынау әуезовтің өзі айтады ғой мынау абай жолының жазып біткеннен кейін бір тұщымды мандымды ештеңе жаза алмаған деп жаңағы кезіндегі анау қараш
қаншама қорғансыздық күнін 20 жасында жазған қорғансыздың күннен бастап қаншама әңгімелері бар. Олардың деңгейіндегі шығармалар мынау 20-ші жылдан кейін жазылмаған Шолоховтың өзі Тынық Доннан кейін тоқыраған деп айтады. Қазіргі біздің мынау жастарымыздың да байқап жүрміз жағы. Оқып жүрміз ғой. 30-дан кейін тоқырақ болған жағы шығармашылық қожырақ болған ақындар, жазушыларымыз бар. Бұлардың өзі де бір неге деген мұның өзінің де бір зерттеуді қажет етеді деп ойлаймын. Жаңа неге жалығады? Мүмкін ол адамдар жазып жатқан кезде бір мынау қошамет, құрмет, даңқ жаңағы бағана айттық қой әлгі бұл тирандарға ғана емес мынау шығармашылық адамдарда да осындай бір үлкен нәрсе болады жаңағы. Бірақ осыдан да біраздан кейін тым әуестеніп кетіп барып анау жазудан жалығып кетті ме екен осындай бір масаң күйгеніп кеткеннен кейін бұл анау талант дегеннің өзі де бір суарып отыратын егін сияқты нәрсе ғой үнемі бір немесе спорт сияқты мысалы бетімен су ішуге болмайды физиологиялық деңгейін ұстап отыру керек денесіндегі жағы май судың бәрін деңгейі бар ғой өзінің мынау спорт физкультура спорт ғылымының өзі қазір үлкен дамып кетті ғой неге жетістікке жетіп жатыр сол сияқты мынау өзінің шығармашылық жаңағы бір деңгейде ұстап тұрудың өзі бабында болу дейсіз ғой бабында болу осы деңгейге неге жалығып кетеді неге жалықты бұл қоғамға көбірек байланысты деп ойлаймын қоғамның жаңағы өзінің бір сосын комфорт дегеніміз бар ғой жайлылық осыған келгенде шығармашылық адамы жалыға ма жалықпай ма әлде мынау жоқтықта жүріп адам шығарма жазып жатады жоқтықта жүріп жаңағы Ғабдолла Тоқайдың өзі өмір бойы жоқшылықпен өткен адам өзінің үйде болмаған жаңағы жетімдік 4 жаста әкесі одан шешесінен қалып осылай Сұлтан Махмұт та солай жетімдіктің ішер асқа жармай жүріп те бір осыншама өлең шығармалы қалдырып кетті ғой сонда бір жалығу дегеннің өзі мына комфортқа да байланысты емес ау бұны енді үлкен әңгіме енді бірақ жалығу деген нәрсе тіршіліктің көрген білгендер дегенде бір өмірдің бір баянсыздығына әбден көзі жеткен адам жалығады ғой иә енді асеке құрметті асеке аяғына да біз келіп қалған секілдіміз шындығында да мына жалығу категориясы ғой енді абайға дейінгі қазақтың сықпыты тұрпаты алдындағы енді біліп отырсыз отарлық езгі әбден бір бір кез келген нәрсенің бір кульминациясы дейміз ғой шегіне шыққан шарықтау шегі дейміз ғой енді сол шыны керек абайдың алдында қазақтың сапасы өте бір ауыр сапа болатын өйткені оның құрылымдық тұрғыдан жаңа болыстың сайлауындағы мәселелері болсын белгілі әбден енді бір шыққына жеткен шынын айтқанда сапасыз қазақ отырды ғой абайдың алдында сондықтан және де мен өз пікірім өзімде сол өз пікірімде қаламын деп ойлаймын шындығында абайдың масұқты абайдың өзі деп ойлаймын сол өлеңде өзі айтады ғой жаңағы бұл заманда немене деші құлай не сұрау ақыл жоқ арада ақыл жоқ ар намыс жоқ еш адамда өлген бала туған жері жібермейді әйтпесе тұрмас едім осы маңда деп шын айтқанда абайдың алдындағы бір ахуал қазақтың сапасындағы рухани сапасындағы мәселелер өте бір күрделі кезең өте бір сүреңсіз кезеңдегі дүние болатын сондықтан абайдың жалығуы әрине ол басқа жалығу иә ал біздің жалығуымыздағы жалығу қандай жалығу екендігін мен білмеймін мүмкін түпке тұрғыш жалығулар болуы мүмкін абайдың қалың елі қазақтың кісіліктің адамшылықтың жалығуындағы мәселе сондықтан абайдың кермегі ашты жүрегі өрт ол жаңағы бұрқ өтіп көзден жас шықсын дейтіндей жалынды кермек абайдың кермегені оны оқыған адам біледі ғой деп ойлаймын сүйегіңді жасытатындай ауырлық абайдың кермегі түсінігі сондықтан жаңағы сол абайдан абайламай жаңағы шіркін махамбеттер абайлар ай деп отырған жаңағы мұқағали өзі 20 жасында
Bir de bölüm yazıp koy, halkımdadım ömürdün 20-sın, milyondu ömürüm kıyındasın. 80 yazıp 800 kaldırmağın elde köbünün ömürü buyurmasın. De. Sol mesele mazmunda, jenge ğumur demes, mesele mazmunda. Mazmunda ömür sürü koy. Mazmunda eken. Sol, jaratkan ye, sol Abay Hakimnin osu aytkan dünyasının esti kazaktın payım şağırı nesip kılsın. Biz de sol jenge elde köbünün ömürü buyurmasın degen de sol. Kazak sapalı kazak kaynasın deyip osu kara sözdü. Biz 19-cı kara söz bu bul. Niye? Yeah. 19-cı kara sözdü ayakta bul. 20-cı kara sözdü. 20-cı kara sözdü osu jerden ayaktağımız geledi. Hürmetli körermen kavim, kelesi kezeşkenşe aman sağ olunuzlar.